Арма ардақты ағайын, эфирде «Этно әлем» хабары сіздермен бірге мен Гүлмира Аманбаева. Хабарымыздың бүгінгі санында қаймағы бұзылмаған қазақ елінде тату тәтті, бірлік пен берекеде, ынтымақ пен ырыста өмір сүріп келе жатқан татар ұлты жайында айтатын боламыз. Олай болса, есен сіздермен деп хабарымызды бастаймыз. Егемен қазақ елі сан түрлі ұлт өкілінің құтты мекені. Қаншама ұлт өкілдері бір шаңырақ астында тату тәтті өмір сүруде. Қиын қыстау кезеңде қазақ жеріне қоныс аударып, бүгінде өз ұлтының тілін, әдет-ғұрпын, салт-дәстүрін жалғастырып келе жатқан түркі тілдес ұлттың бірі татар халқы. Қазақтармен біте қайнасып кеткен ұлттың дәстүрлері қазақ халқының салтына сәл ұқсағанымен өздеріне тән ерекшелігі бар. Бауырын алған қазақ жұртымен бірге ел тәуелсіздігінің артуына бір кісідей үлес қосып келеді. Бірлігімен ынтымағы жарасқан елімізде талай татар баласы өсіп өніп өрісін кеңейтті. Талай қиындықты бірге кешті. Тіліміз бен дінімізді, мәдениетімізді өзгелерде еркін ұстанып отырған татарлардың бүгінде бағы бес елі деп ауыз толтырып айтсақ артық емес. Бұған 2014 жылы ашылған Достық үйіндегі этномәдени орталықтың жанды жұмыс істеуі, шаңырақ тілдерді оқыту мектебіндегі татар тілін оқыту сыныбындағы оқушылардың белсенділігі дәлел. Қазақстандағы әр халықтың өзіне тән салт дәстүрі мен әдет-ғұрыптары ұқсас болып келеді. Мәселен, татар мен қазақты тарихы ұқсас туыс ел деп жатады. Атап айтар болсақ, елімізде тұрып жатқан түрлі ұлт өкілдерінің бір-бірімен араласуынан, тығыз қарым-қатынаста, бірлікте ғұмыр кешуінен, бір-біріне ұқсап кеткен дәстүрлерін салтында кездестіруге болады. Тіпті тілдері де ұқсас. Біздің татар башқұрт ұжымы 1990 жылда жұмыс істей бастады. Біздің сол уақытта бірінші ұжымымызды ұйыстырған адамдардың арасында ең бірінші орында болды біздің Ибрагим Низамович Салахов деген адам, жазушы, журналист өзі болды. Біздің татарстанның Ғабдулла Тоқай есіміндегі лауреаты болды. Онан кейін біздің Қаштау қаласының ең атақлы адамы болып қалды, почетный гражданин болып қалды. Солар міне біздің 90-шы жылды біздің татар башқұрт ұжымын ұйыстырып, қазір енді біз 28 жылға жақын бірге жұмыс істеп жүреміз. Ақмола өлкесінде біз татар башқұртлардың бар адамдары 18 мыңға жақынырақ келіп шығамыз. Қаштау қаласында біздің татарлар 5 мыңға жақын. Біз бар халқымыздан қазақ, орыс халқынан кейін үшінші ұжым болып келіп шығамыз. Енді біздің жұмыстарымызды көп жылдардан бары да біліп тұрамыз. Көп жылдарда біз өзі біздің мәдениетті, өзі біздің әдебиетті, өзі біздің мәдени традицияларын, өзі біздің бар білген естеліктері біздің мейірімдері өзі біздің ұжымымыз орталық жағынан соларын істеп жүреміз. Біз мұнда Қазақстанда өзі біздің тілімізді де, мәдениетімізді де, өзі біздің тіге мағрифат жақтарында ұнытпаймыз. Барында өзі біз көтеріп, өзі бізден өнерімізді балаларға, ұнықтарымызға көрсетіп жүреміз. Соның үшін Қазақстанға келген татар башқұрт адамдары өзінің Қазақстанды көп адамдар мұнда туып өскендер. Айтамыз ғой, енді татар башқұрттары мұнда келген 400 жылдан көбірек жылдар өтті дегенде болып айтуға болады. Соның үшін бізге менің балаларыма, менің ұнықтарыма Қазақстан жері туған жер болып қалды. Біз барымызды араласып біттік мұнда. Бізде көп адам сұрайды, енді қалай біздің татар тілі, башқұрт тілі жоғалып кетпес пе деп. Мен оларға қуан бұлай деп айтам. Теледидарда да, бұлай болғанда да айтам. Қазақ тілін мектепте оқу заведениелер оқыған адам татар тілінде де, башқұрт тілінде де ұмытпайды. Соның үшін қазақ тілін жақсы білуге тиістір. Қазақ тілін әдебиет жағын білген адам ол татар тілінде, башқұрт тілінде жақсы біледі. Қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінде 12 этномәдени орталық жұмыс істейді. Солардың бірі татар башқұрт ұжымы. Мұнда барлығы 200-ге жуық адам бар. Олар түрлі көпшілік іс-шараларға қатысады.
татар ұлтының салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын, мәдениеті мен әдебиетін жаңғырту жолында аянбай еңбек етіп келеді. Сондай-ақ шаңырақ жексенбілік мектебінде балалар татар тілін оқиды. Сыныпта түрлі жастағы балалар білім алады. Жексенбілік сабақтың оқушылары мектепішілік іс-шараларға, ассамблея ұйымдастырған іс-шараларға белсене қатысады. Преподаю татарский язык при школе Шанрак. Мен Шанрак мектебінде татар тілінен сабақ беремін. Бұл мектептің ашылғана біраз жылдың жүзі болды. Мектепке түрлі ұлттың балалары келеді. Біздің сыныпта татар тілінде үйренеміз. Мұнда татар, қазақ, орыс, украин ұлтының балалары келеді. Себебі тіл барлық адамзат үшін қатынас құралы саналады. Көп тілді білген сайын соғырлым басқа да ұлттармен жақынырақ танысасың. Барлық балаларды қабылдаймыз, сыныбымыз толық. Екі ауысымда жұмыс істейміз. Біз ана тілімізді оқимыз. Біз ана тілімізді сақтауымыз керек. Қолданыс аясын кеңейтуді көздейміз. Әрине өзге ұлттың тілдерін де үйренеміз. Армян шуба сыныптарына барып, бірлесіп мерекелер өткіземіз. Себебі отанымыз бір, отанымыз Қазақстан. Біз қазақ тілінде үйренеміз. Өйткені тілдер өте ұқсас. Балаларға қазақ тілін меңгеру оңай. Біз балалармен түрлі іс-шараларға қатысамыз. Ашық сабақтар өткіземіз. Негізгі сыныпта 18 бала бар. Тағы 5 оқушы келеді. Бұл дегеніңіз ана тілін оқып, біліп, үйренемін дегендердің саны артып келеді деген сөз. Әлбетте біз үшін бұл қуантарлық жайт. Оқушылар сабақта татар ұлтымен қатар өзге де халықтардың салт-дәстүр мәдениетімен танысады. Сондай-ақ концерттік бағдарламалар мен кітапханаларда, мұражайларда, концерттерде өнер көрсетеді. Сабақта татар тілін оқумен қатар оқушылар татар халқының халық әндері мен халық билерін үйренеді. Салават көперім, яшел өлен, қызыл чәчек, сары қояш, зәңгәр көк. Менің ресімен мәтор, онда түрлі түтілер көп. Ақ куян, емшақ куян, бізге қунаққа кейген. Ақ куян, емшақ куян, бізге қунаққа кейген. Қойрығы қысқағына, қолағы жерге тиген. Қойрығы қысқағына, қолағы жерге тиген. Әйді біз қонақларны кешір білен сүйуі біз. Әйді біз қонақларны кешір білен сүйуі біз. Типар, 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 секірішіп ойны біз. Типар, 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 секірішіп ойны біз. И туған тіл, и матур тіл, аткен, аткенін тілі. Дон'яда көп нәрсе білдім, син туған тіл арқылы. Салават көпірі, яшыл улян, кызыл чашак, сары кояш, зәңгәр күк. Менің рысымен матур, онда түрлі түсілер көп. Шаңырақ тілдерді оқыту мектебінде түрлі этностардың 200-ден астам баласы білім алады. Мұнда негізінде Қазақстан халқының 8 тілі оқытылады. Татар тілін оқыту сыныбындағы балалар қазір жаңа жылдық шыршаға дайындық үстінде. Аяз ата келді, бізге конфет берді, біз конфетті жедік, рахмат ата дедік. Вот давайте вместе все попробуем сказать вместе со мной. Аяз ата келді, бізге конфет берді, біз конфетті жедік, рахмет ата дедік. Татарлардың ұлттық мейрамдарының ішіндегі ең көнесі әрі ең әйгілісі Сабантой болса керек. Бұл мейрам көнеден қалған дәстүрге негізделген. Дәстүр бойынша адамдар бірге дұға айтып, күн құдайына және аруақтарға арнап құрбан шалған. Оны ұрпақтың жалғасуына, малдың төлдеп, жердің молының беруіне септігін тигізеді деп сенген. Жалпы татарлардың бұрынғы салт дәстүрлерінің бір сыпырасы сақталып қалған. Көбінесе қазақ ауылдарында тұратын татарлар олардың көптеген элементтерін сақтап, ұмытпай ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп келеді. Мұны татар халқының бүгінгі болмыстарынан айқын аңғаруға болады. Ақмолалық татарлар Сабантой мейрамын жыл сайын өткізеді. Барлық мәдениетін паш етіп, түрлі ұлттық киімдер киіп, ақ дастархан жаюды дәстүрге айналдырған.
Әр бір халық өзінің мейрамдарымен қуанып жүреді ғой. Біз де өзі біздің мейрамдарыны, өзі біздің традиция білен әбіреттарымыз қалдырып, соны өзі бізге әгіне еміз, өзі біздің бар болған балларға, ұнықларға үйретіп, көрсетіп жүреміз деп, жылда-жылда сонда жұмыстарына алып барып отырамыз. Міне қазіргі күнге бізді естерікте біздің қаланың ішінде, Ақмола облысында, республика жағында білген біздің Ғалия Банова ансамблі біз өткен жылы ол бүтін дүние татар фестивалі арасында біздің лауреат болып келді. Олардың бары да енді 28 жылға жақын жұмыстары бар. Нендегінен болмаса да, олардың сахнада қандай болған шығыстарын өзіңізде көрсетесіз деп, бүгін сізге көрсетпекші болып деген керек. Өзі біздің арамызда біз сондай ғана сахнадан түгіл, бір-бірімізді көріп жүрміз. Мейрамдардан кейін біздің асаны мейрамдарымыз біздің сол татар башқұрт ең бірінші болған мейрамы біз, сол Сабантуй мейрамы, оны бар халқы біз біліп тұра. Қапшытау қаласында біз ол мейрамдарын уже 17 мәртебе көрсетіп жүрдік. Онан кейін күзгі мейрамымыз біздің Чәк-Чәк мейрамы деген кебек, ол біздің ескіше оңыш мейрамы болған еді. Оңыш мейрамы ол праздник урожая. Сабантуй мейрамы біздің жастың басында болғаш, енді оңыш мейрамы, Чәк-Чәк мейрамы біз күз уақытында сентябрь айында оны көрсетіп жүреміз. Одан кейін біз отчеттен концерттер көрсетіп жүреміз. Бізде жақсығына жәксенбі күні татар мектебі жұмыс істеп жүреді. Татар башқұрт ұжымында өнерлі татарлар өте көп. 1990 жылдан бастап Ғалия Бану ансамблі құрылған. Күні бүгінге дейін ансамбль жер-жерде өнер көрсетіп жүр. Бүгінгі күні олар халықтық ансамбль дәрежесін алуға дайындық үстінде. Хор ұжымының жетекшісі Сәкен Қарбаев 2005 жылдан бастап жетекшілік етіп келеді. Шығармашылық ұжым репертуарында 40-қа жуық ән бар. Хор ұжымында өнер көрсеткендердің арасында 80-ге таяп қалған апалар да бар. Әрдайым түрлі шараларға қатысатын ұжым жақында жаңа киімдер тіктірген. Негізінде татарлардың ұлттық киімінен олардың мәдениетін, қайталанбас өнерін анық байқауға болады. Бұл ұлттың ерекшеленуге талпынатынын киімдерінен ақ байқауға болады. Татар әйелдерінің кең тараған киімі мынадай: етек жағы ұзын көйлектер, көйлек шашақтармен, шілтермен, кестелермен өрнектеліп тігіледі. Көйлектің сыртынан камзол киген. Әйелдердің камзолы ерлердікінен түрлі кестелермен ерекшеленеді. Біз татар башқұрт ижади үзәгінің үзәгі һәм Ғалия Бану ансамбле 1990 жылда ұйыштырылды. Хәзерге тиклем біздің иштимағи үзәгі шәһәрбезнең нинди генә чаралары булмасын, біз актив катнашабыз. Күптән түгел генә барып кайттык Степногорск шәһәренә, анда үзебезнең филиал Татар башқұрт иштимағи үзәгінің филиалын ачтық, концерт қойдық. Имантау ауылына барып концерт қойып келдік. Шуннан Латип Хамидинің ижатын библиотекада өткердік. Шәһәр көлемінде нинди генә мероприятиялар үтмәсен, біз һәр вакыт оларда ул мероприятияларда катнашабыз. Безнең кызлар барсы да җырчан, бар әвиләр дә безнең бар кулларыннан бар нәрсә килә. Ашырга пешерүме, җырга дисеңме, алар барсы да
сәхнеде, сәхнеге келебіз. Степногорскеге барып, филиал оштық, өзіміздің іштемегі өзегінің филиалы бұла. Концерт қойып келдік. Имантауға барып концерт бердік. Иртыш мұңнары деген Семей шәһәрінде фестивальда қотнашып, дәрежелі орын алдық. Біз өзіміздің іштемегі өзегімізні, Ғалиябану ансамбліңізні бік яратабыз. Ерейбіз мұнда көтәрінкі көңіл білен, шүнкі халық жырларын бәлекейден үк әби бабаларыбыз үйреткен жырларыны жырлап әлігіше ерейбіз. Қазақстанда тұрсақта біз барыбыз, Қазақстан біздің екінші үртіміз ұжымында тұрғаш. Балаларыбыз мұнда болды, балаларыбыз кеуге шығып кеттілер. Енді біз ерей башладық шушы ансамбльға, вақытлар көп бола башлағаш. Негізінде татар халқы мен қазақ ұлтының салт дәстүрінде ұқсастықтар өте көп. Мәселен, атастыру дәстүрі татар халқында да, қазақ ұлтында да бар. Сондай-ақ белғыда, бесіққыда, бесікке салу, сүндетке отырғылы сияқты рәсімдер бірдей. Ал татар дастархан туралы айтатын болсақ, ас мәзірі саналуан. Ал татар ас мәзіріне келер болсақ, татар дастарханның дәстүрі тіптен көп. Ал мынандай тәтті-тәтті тағамдар туралы біз толығырақ апайлардан білейік. Біздің татар халқы бик қонақшыл халық. Барсы да мына қатын-қызлар, аш-су ұсталары. Мына біз шушы Ғалиябану ансамбліне жүрейбіз. Барбыз да пішірімірге яратабыз. Түрлі-түрлі тәмлі ашлар пішіребіз. Шейлер ішебіз шушында келіп, жырлар жырлайбыз. Бек көңілі өткеребіз бақытларымызны. Енді мына қазір біз 28 жыл жүрейбіз енді шушы Ғалиябану ансамбліне. Мына әр вақыт біз үстелде аш-су әр вақыт көп бола біздің. Мына түрлі біз түрлі нәрселер пішіреміз. Мына ең бірінші біздің татар халық ашылары шек-шек. Мен мына шушы ашыны бәлекейден ұқ пішіремін де, кішкене вақытлардан ұқ. Бік яратам шушы ашамлықны пішіреге. Оның бір де ауырлығы жоқ. Көңіліңні салып ішлесең, бік оңған болып келіп шыға. Оңа жұмыртқа керек те, ұн керек, май керек. Шулай етіп, тезгіне арада пішіріп алырға бола қонақ келгенде, қонаққа қоятырған ашынды. Міне пәремешлер. Беремешлер тоже ит бәлішлер енді бұлары, вақ бәлішлер. Қунақ келгенде шушындай тәмлі азықлар әзірлейбіз. Міне мұнсы үш пішмақ. Үш пішмақ тоже ит білен бәрәңгіден. Тоже мен өзім пішірдім міне мұны. Бік яратам қунақларға пішіріге. Ол тұқлықлы да, матур да, тәмлі де. Тағы да енді міне бәлішлер, шей бәлішлері. Наши татарские народ вообще и гостеприимные. Біздің татар халқы өте қонақ жайғалық. Ас үйде жүріп түрлі тағамдарды дайындауды жақсы көреміз. Қыз келіншектер апа әжесіне үйренген тағам түрлерін кейінгі қыздарға үйретіп, тағам түрін жаңартып тұрады. Қазақстанда тұратын халықтардың көбі біздің ас үйімізді жақсы көреді. Себебі тағамдардың түрі өте көп. Бәліш болсын, чак-чак болсын, дәмі тіл үйіреді. Мысалы, мына ет қосылған бәліш дастарханның сәні деп айтуға болады. Дайындалуы да жеңіл. Тәтті тоқашты дайындау үшін оның қант, май қосып салмасына түрлі өрік пен мейізді салуға болады. Чак-чак май мен сүтке үйленген қамырдан жасалған, бал араластырылған кішкентай дөңгелекшелер немесе кеспелер, кейде арасына жаңғақ дәнектері қосылатын, олар татар ұлттық асханасының мақтаныштары. Оны қазір кездері үйлену тойларында салтанатты қабылдауларда ерекше ас ретінде ұсынады. Осы тағамдардың сан алуандылығы мен қайталанбас дәмін біздің ұлттық мереке саналатын сабантойда көріп, дәмін татуға болады. Себебі аталған мереке астық мерекесі саналады. Таусылмас қуат, мақсатқа талпынушылық пен белсенді өмірлік айқындама қазақстандық татарлардың жоғары жетістіктерге жетуіне және олардың қоршаған адамдардың құрметіне бөленулеріне мүмкіндік берді. Олар халықтар арасындағы достықты нығайтуға, өскелең ұрпаққа өнегелі рухани тәрбие беруге, бейбітшілік пен тыныштықты сақтауға өздерінің адал, абыройлы еңбектерімен үлес қосты. Ресми мәлімет бойынша қазіргі кезде Қазақстанда шамамен 210 мыңға жуық татар өмір сүріп,
тілін бейгітуде, яғни республика тұрғындарының бір бүтін, оннан 2% құрайтын олар Қазақстан шаруашылығының барлық салаларында жұмыс істеуде. Олар өз ана тілін және мәдени дәстүрлерін сақтауға тырысады. Осы мақсатқа сәйкес құрылған облыстық және қалалық этномәдени бірлестіктер жемісті жұмыс жасап келеді. Ендеше, Қазақстандағы татарлар көп ұлтты мәңгілік елдің халқының құрамдас бөлігі. Халықтар достығын нығайтатын және Қазақстан Республикасының дамуына ықпал ететін бірден бір халық екені сөзсіз. Осымен этноәлем хабары өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Қаймағы бұзылмаған Қазақ елінің тәуелсіздігі тұғырлы, егемендігі еңселі болғай.